Рефери Асылбек Исмағамбетов. Осылайша бірінші раунд басталуға жақын. Ержан Манарбекұлы және Иманбай Қалдыбек арасындағы жекпе-жек. Тек тұрып айқасудың шеберлері нағыз осы стильді сүйетін, осы стильдің айтқанда ұстанып жүрген жауынгерлердің жекпе-жегі. 80 келі салмақ дәрежесі, алғашқы шабуыл. Манарбек атқа шегіне жүріп, қазір жақсы сол қолымен қарсыластың жақсысын дәл тапты. Аяқпен де тағы бір соққы бағыттады. Иманбай керісінше қарсыласына жұмыс істеуге мүмкіндік беру арқылы өзінің қашықтығын іздеп жүрген сыңайлы, яғни оңтайлы соққы бағыттай алатын қашықтықты қазір қарастыруда. Ал Манарбек керісінше бірден өктем шабуылға бел буған екен. Үнемі қозғалыста бұл салмақ дәрежесіндегі жауынгерлердің арасы жалпы жекпе-жегі бір соққымен кейде айқастың тағдыры шешіліп кетуі бек мүмкін. Міне тіке соққы қазір Иманбайдың тарапынан жанды жерге абайсызда соққы бағытталғандықтан, әрине кәсіби жоғарғы деңгейдегі жауынгерлер үнемі бұл тұста бір-бірінен кешірім сұрауы қалыпты жағдай. Манарбек артқа шегіне жүріп, осы бір тактиканы өзіне қолайлы деп тапқан сыңайлы. Екі жауынгерде аяқта жақсы қозғалуда қазір. Қауіпті соққы алмасу сәті. Иманбай құлаштап бір соққан болатын, Манарбек те жауап қатты. Әзіргенде көп соққы ауаға бағытталуда. Дегенмен, дәл осындай мәнерде шабуылдай беретін болса, жігіттер соққының дәл жететін қашықтығын тауып алса, бізге қазір қызықты жойқын айқастың ауылда алыс емес. Иманбай қолын раунд басынан қарағанда кішкене жоғары ұстай бастады. Өйткені Манарбектің осындай қауіпті соққыларынан көрді, тиіп кетуі мүмкін. Қандай жақсы, міне оң қолмен жатыстан қазір Иманбай Манарбектің әлсіз тұсын осылай тауып сауытын бұза жара нокаутпен бұл жекпе-жекті аяқтады. Қандай жойқын нокаут, ардақ жанкүйерлер. Меніңше бұл кештегі ең бір жақсы жанкүйердің жадында қалатын айқас болды. Көз жазып қалды. Ержан Манарбекұлы осы оң қолымен бағыттаған соққылар. Бағанағы айтып отырғанында сол. Иманбай Қалдыбек өзінің қашықтығын, соққы жасайтын қашықтығын өлшеп жүрді және сол уақыттағы, сол қашықтығын дәл тапты. Бір соққымен айқас тағдырын шешіп кетті деген осы. Басын ұстап, өкініштен өзегі өртеніп жатқан Ержан Манарбекұлын жақсы түсінеді. Оны Иманбай Қалдыбек те жақсы түсінеді. Барып, құрметін көрсетіп, осылай тиісті бір лебізін білдірді жеңімпаз. Қуанатындай